Құрметті ұстаздарымыз, сізді бәріміздің қамқоршымыз, шәкірттеріңіз, жылы жүректі ұстазы болғаныңызды мақсат етеміз. Көп жылдар бойы ақырын жүріп, анық басқан ұстаз болуыңызбен бірге, сабырлы мінезбен, салиқалы, салмақты ақылыңызбен тәрбиеледіңіз. Әрқайсымыздың өмірде өз орнымызды табуымыз үшін берген ақыл кеңестеріңізге, бізді ел қатарына қосқаныңызға мың да бір рахмет айтып, шәкірттік ықыласымызды білдіргіміз келеді. Үлкен биікке қол жеткізуімізге, кісілікке, адамгершілікке тәрбиелегеніңіз үшін сізге әрқашан қарыздамыз. Әрбір жаңалығын жылы қабылдап, шәкірттердің бойына жеткізе білгеніңізбен қатар, бойыңыздағы бар жинап терген біліміңізді оқушылардың санасына сапалы етіп сіңіре білдіңіз. Ол арманыңыз өзіңіздің ерен еңбегіңіздің арқасында орындалады. Біз соған шын жүректен қуанамыз. Сізге әлі де шығармашылық жұмыстың жемісін жеп, біздің қызығымызға кенеле берсін деп тілейміз.